ауру желмен келіп термен шығады дейді біздің ел. Бірақ тәж-тажал термен шығатын тегін ауру болмады. 7 миллиард адамның желкесіне жан бастап жатып алды. Сілкіп тастауға тырысқанмен дерт дегенін істеді. Алты құрлықтың алыс-берісін барыс келісін жіпсіз байлап адамдарды терезеден тысқа телміртіп қойды. Емі екпе дегенді айтты ғой дәрігерлер. Былтыр мынанша адам коронавирус жұқтырды, мынанша адам қайтыс болды деген екі тізім ғана тұратын. Биыл өзгерді, өзгергенін көз көрді. Қазір COVID-19-ға қарсы вакцина алғандардың статистикасы сап ете қалады. Соған сенсек әлемде тәулігіне 9 801 480 адам екпе алуда. Осы қарқынмен 271 тәулікте әлем халқының 50% вакцина алып үлгереді деген болжам айтылды. Бұл 21-ші ғасырдың басында шыққан тажал, коронавирусқа қарсы жұрт жаппай вакцина салдыра бастапты деген сөз. Ем болсын дейміз. Қазір дүние тарының қауызынан да кіші ине ұшына сыйып тұр. Қазақстандағы екпенің қарқыны туралы Азамат Бейбітұлы айтады, біз көрейік. Кеттік. Бүгінгі соңғы мәліметке сай елімізде 36 мыңнан астам адам коронавирус инфекциясына емделуде. Олардың ішінде 12 мыңнан астамы стационарда, 24 мыңға жуық науқас амбулаториялық деңгейде ем қабылдауда. Ауруға шалдыққандардың арасында 641 адамның жағдайы ауыр, 159 пациенттің жағдайы өте ауыр, 107 науқас өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Ал дәл бүгінгі статистика бойынша Қазақстанда 650 мыңға жуық адам вакцина салдырған. Жалпы вакцинациялы бойынша қазір елімізде 950 екпе пункті бар. Сондай ақ Шалғайдағы елді мекендер үшін 233 көшпелі бригадасы жұмыс істеп жатыр. Ал Нұрсұлтан, Алматы, Көкшетау қалаларында екпе жасау пункттері сауда орталықтарында, базарларда ұйымдастырылды. Ол жерлерде демалыс күндері де вакцина салдыруға болады. 20 минут бұрын вакцина алдым. Өзімді өте жақсы сезініп отырмын. Әлеуметтік желілерден сауда үйлерінде вакцинация басталғанын естіп, ойланбастан келдім. Мен ойымша бәрібір барлығымыз аламыз, өйткені қазір кезде басқа қалаға шығу үшін, немесе шетелге шығу үшін қазір бұның барлығына керек болады, тапсыру керек болады. 8-ші сәуірден бастап азаматтарға вакцина салдырту үшін egov.kz порталы арқылы өтініш беруге мүмкіндік туды. Сол арқылы медициналық ұйым вакцинация уақытын көрсете отырып хабарламалар таратады. Одан кейін азаматтар электронды үкімет порталында процедураны күнімен уақытын көреді және қосымша SMS хабарламалар. Екпе алмас бұрын сауалнама толтырылады және вакцинациядан кейін адам өзін нашар сезінсе, қайда бару керектігі туралы ақпарат бар жадынама беріледі. Дәрігер температураны, қан қысымын өлшейді. Вакцинациядан кейін адам дәрігердің бақылауында тағы 30 минут болу керек. Келесі 3 күнде жергілікті дәрігердің бақылауында. 21 күннен кейін екінші доза салынады. Оның күні мен уақыты туралы SMS ескерту телефон нөмірге бір күн бұрын жіберіледі. Бүгінге дейін вакцинадан жаңағы есі жоғалып қалды. Не болмаса вакцинадан кейін жаңағы өлім жітім, не болмаса бір адамның денсаулығына кері әсер берді деген мәселелер жоқ. Тек қана вакцинадан кейін, иммундаудан кейін температураның қысқа мерзімде жоғарылауы, вакцина салған орынның қызаруы сияқты болмашы көріністер ғана кездесіп келді. Бұл көріністер тек қана мынау коронавирусқа қарсы вакцинада емес, кез келген вакцинада адамның температурасы мен жаңағы уколдың орны ауру сияқты фактілер ол кез келген вакцинада елімізде бар. Елімізде әуелі билік басындағылар, танымал тұлғалар вакцина қабылдады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевты Қарағанды фармацевтика зауыты шығарған Спутник V вакцинасын салдырды. Қазіргі таңда вакцина салдыру процесінде халық тарапынан белсенділік артып келеді. Бұл күні кеше Алматыдағы іссапарында Алексей Цойдың айтқан пікірі. Больше доверия к вакцинам. Халық вакцинаға сенім арта бастағанын байқадым. Бұған дейін тіпті медицина қызметкерлерінің өзі де қорқынышпен қарағаны жасырын емес. Жаңа вакцина болғасын ол орында. Ақпаннан бері салдырғандардың арасында ешқандай қарсы көрсеткіш тіркелмеді. Біраз уақыттан кейін халық өзін жақсы сезініп, вакцинаның нәтижесі де біліне бастайды. Вакцинация екі кезеңнен тұрады. Басында 0,5 миллиграмм дозамен бірінші компонент салынады. Одан кейін 21 күннен кейін екінші компонент салады. Дегенмен екпені кез келген адам салдыра алмайды. Олар кімдер? Ол ауырып жатқан азаматтың
жатқа салуға болмайды. Сонымен қатар ауырды, бірақ ауырғанына алтай кетпеген азаматтарға салуға болмайды. 18 жасқа толмаған азаматтарға салуға болмайды. Жүкті әйелдерге және ауыр аллергиясы бар адамдарға вакцинаны салуға болмайды. Тағы бір мәлімет, індетке қарсы вакцина салдырған 16 қазақстандық коронавирус жұқтырған. Бұған себеп вакцинаның құрамында антидене жоқтығы. Ол екпеден кейін ағзада вакцинаға жауап ретінде 6 аптадан кейін пайда болады. Айта кетейік, Қазақстанда ақпанның бірінен бастап Ресейде өндірілген Спутник V пайдаланылуда. Аталған вакцина ақпанның 15-нен бастап Қарағанды фармацевтикалық кешенінде өндірілуде. Қазақстан алғашылардың бірі болып Спутник В вакцинасын сатып алды және өндірді. Бұл өте дұрыс қадам. Тек вакцинациялау арқылы ғана ауруды жеңе аламыз. Айта кетейік, вирус мутацияға ұшырауда. Тек Ресейде 1800 түрі коронавирустың жаңа түрі анықталды. Ал бұл вакцина жаңа штамдарға қарсы тұра алады. Сондықтан түрлі қауесеттерге ерудің қажеті жоқ. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сай, елімізде 42 айының соңына дейін 10 миллион адамды вакцинациялау жоспарланып отыр. Қорыта айтқанда, вакцина аурудың алдын алудың қалыптасқан әрі дәлелденген жолы. Бірақ оны салдырту не салдырпау әр адамның жеке таңдауы. Азамат Бейбітұлы, Еркінжан Керімжан, мәселе.